Ассалаумағалейкум, құрметті. Мынаны қараңдар. Сварочный аппарат, плазморез, сварочный аппарат 3 в 1, иә? Мына жақта міне өзімнің цех, сварочный цех. Мына жақта саймандарым тұрады, міне. Саймандарым. Мыналардың ішінде болт, гайка, андай-мындай шұрым-бұрым. Мына жақта кілт, андай-мындай нәрселер, керекті заттарым бәрін жинақ қойдым. Міне. Өзім жұмысыма арналған заттарым бәрін алып қоям. Өзім сантехникадан да біраз істеп жүрмін. Мына тағы да склад сияқты помещение бұл. Құдық жасалған, құдық, пеш. Мына жерде енді пеш. Бұл пешті алып тастаймын. Бұл мынандай ручной пеш қой, ол керек емес маған. Мен міне пеш шығарып жатырмын өзім қолдан. Материал сапалы, қалың. 5 мм 6 мм-лықтан міне мынандай бұрынғы бактан кесіп, міне плазморезбен кесіп алам да, пеш жасап, пешті міне осы жерге орнатамын мен. Осы құдықтың бойымен түтін айналып шығады. Сонда менің мастерскойымды жылытып отырады. Міне батареялар бар, жаңа батареяларды орнатамын. Теплый полдың трубкаларын орнатамын мен. Тығам подача обраткаға. Пешпен теплый пол кетеді. Канализациясы бар міне. Екі жақта терезесі бар. Тағы немен ақырындап тағы да бір мастерскойым шығарып жатырмын. Міне. Істеп жатырмыз. Енді дайын болған кезде мына жерде расчетно-проектный не жасап отырам, осы жерде отырып ойланып, андай-мындай мысли, инженерные мысли приходят в голову человека. Пеш шығарамда орнатам. Расширительный бакты мен пропановый баллоннан жасадым, қарасаңыздар. Но расширительный багы болады. Бойымен, в общем, үйді де жылытатын болады. Заодно осы помещениеде пеш жағамда, ол еще үйге де кіреді. Теплый полды айналдырып өтіреді система. И ана жаңа батареяларды үйге орнатам. Қосымша тағы қосып. Сонда сол ойым екі жерді бірақ жылытқан дұрыс. Осы жерде өзім қысты күні жұмыс істеймін ғой. Салам алейкум. Как вам моя идея мастерская?